Сарыарқа магистральды газ құбырының бірінші кезеңі аяқталуға жақын. Жыл соңында ұзындығы 1061 шақырым болатын Қызылорда Нұр-Сұлтан жобасы мәресіне жетеді. Сөйтіп, тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың елорда тұрғындарын табиғи газбен қамту туралы тапсырмасы келер жылы іске асады. Осының нәтижесінде қала 35 мың тонна күл қоқыстан арылады, ал шағын және орта бизнес жаңаша дамиды. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасының бірі Қызылорда облысынан Нұр-Сұлтан қаласына табиғи газ құбырын салу болды. Нәтижесінде 2020 жылы елордадан бөлек еліміздегі 171 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады. Жоба 90%-ке орындалды. Бас мердігер рекордты қарым көрсетіп жатыр. Жыл соңында елбасы тапсырғандай пайдалануға беріледі. Бас мердігер Астана Газ. Мамандар 1061 шақырымды аз уақытта еңсеріп, қазір елорда маңындағы автоматтандырылған газ тарату станциясында қарқынды жұмыс істеп жатыр. Америкалық технологияның арқасында тәулігіне 8 шақырым құбырды дәнекерлеу мүмкіндігі бар. Сарыарқа жобасы бірнеше кезеңнен тұрады. Қазіргі участок Қызылорда Нұр-Сұлтан бірінші кезең болып саналады. Екінші, үшінші кезеңдерде Көкшетау қаласына шейін, ары қарай Петропавл қаласына шейін газ құбыры жетуі тиіс. Алғашқы кезеңге 267,3 миллиард теңге қарастырылған. Оның жартысынан көбін бәйтерек басқарушы холдингі қаржыландырды. 2018 год. Былтыр инфрақұрылым бағытындағы 11 жобаны қаржыландырдық. Оның 4-еуі энергетика, 3-еуі көліктік логистика, тағы 4-еуі газ құбырын тарту бойынша жүзеге асты. Бәйтерек холдингі бұдан бөлек өткен жылы түрлі қаржы көздерінің қолдауымен шикізаттық емес кәсіпорындарға 715 миллиард теңге бөлді. Мерей Мұратханқызы, Арман Ақшабаев, Жандос Питабаров, Хабар 24.